Бүгін халықтардың бүкіл дүние жүзілік күні 1987 жылы 11 шілдеде Біріккен ұлттар ұйымы демографтарының есебі бойынша жердің 5 миллиардыншы тұрғыны дүниеге келді. Сарапшылардың 2006 жылдың басындағы мәліметтер бойынша тәуелсіз мемлекеттер достығы елдерінің халқы 279 миллион адамды құрайды. Бүгін шоколадтың дүние жүзілік күні. Алғаш 1995 жылы француздар атап өтті. Шоколадты жасауды бірінші ацтектер үйренді деген пікір қалыптасқан. Олар оны құдайлар асы деген. Еуропаға алғаш жеткізілген испан конкистадорлары бұл тәттіге қара алтын деген атау берді. Және оны дене күшін нығайту үшін пайдаланды. Біраз уақыттан кейін Еуропада шоколадты ақсүйектер әулеті ғана пайдаланды. 1908 жылы осы күні актер, әнші, композитор, Қазақ кісірінің халық әртісі Ахмет Шамиев дүниеге келді. Ұлы Отан соғысына қатысқан, сахналық өнер жолын 1925 жылы Жаркент қаласындағы драма үйірмесінен бастаған. Ол шетел және ұйғыр драматургиясы бойынша қойылған спектакльдерге қатысқан. «Біз Жетісуданбыз, егер де біздің әрқайсысымыз» «Жылан жылы» атты киноларға түскен. 1700 жылдың 11 шілдесінде Берлинде Германия ғылым академиясының негізі қаланды. Академияның құрылуына неміс философы, математик Готфрид Лейбниц белсенді қатысып, оның бірінші президент атанды. 1744 жылы ғимарат кеңейтіліп, лабораториялармен жабдықталды. Академияға білім беру және басшылық жүргізу үшін бірінші санаттағы ғалымдар шақырылды. 1974 жылдың жазында Шаньси провинциясының солтүстігіндегі Сиань қаласында жергілікті шаруалар құдық қазып жүріп, ұрысқа толығымен жабдықталған терракот жауынгерлерінің қалдықтарын табады. Бұл жаңалық археологтардың назарын аудартты. Көп созбай зерттеушілер император Цин Ши Хуандидің қабірін қорғаған қаруланған терракот әскерін көрді. Әрбір жауынгердің ерекше бет әлпеті сипаты болды.